Жемқорлыққа қарсы кез келген адам күресе алады. Волонтер болып, қоғамдағы сыбайластыққа балта шабуға мүмкіндік бар. Облыстағы еріктілер Ақсуат пен Көкпекті аудандарына қатысты фактілерді анықтап, жемқорлыққа жол бермеді. Қазірде 40-тан астам волонтер осы қатарда еңбек етуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет волонтерлерді мемлекеттік сатып алу порталына мониторинг жасауға үйретуде. Жемқорлықпен күресуге волонтерлар да кірісіп жатыр. Облысымызда құрылған волонтерлік тобы бар. Оларға мамандар қаржыны бақылауды үйретеді. Бүгін не кезекті сабақ өтуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасы облыста іске асырыла бастады. Ерікті түрде жемқорлықпен күресемін дегендер волонтерлар қатарына қосылады. Бүгінде облыста 40-тан астам ерікті бар. Абай облыстық жемқорлыққа қарсы іс-қимыл орталығы оларға мемлекеттік сатып алу порталын бақылау семинар сабақтарын өткізді. Бұл жобаның негізгі мақсаты белсенді азаматтарды, қоғамдық бірлестіктерді, кәсіпкерлерді, сондай-ақ басқа да ұйымдарды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-шараларға ерікті ретінде тарту. Это у нас первое на сегодняшний день, так сказать, обучение. Бұл бізде бүгінгі күнге дейін болып жатқан бірінші сабақ. Бізде оқыту жылы соңына дейін жоспарланған және осы жоба аясында бізге қосылуға ниет білдірген әрбір адам келіп қатысады. Мұның бәрін бірлесіп тегін жүргізетін боламыз. Сабақты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің қызметкерлері тікелей жүргізеді. Оқу процесі көрнекі түрде өтеді, яғни белгілі бір мысалдар көрсетіледі. Белгілі бір жағдайларда не істеу керек, қайда бару керек, еріктілер тарапынан қандай әрекеттер жасалу керек, осының барлығын үйрететін боламыз. Жоба тамыз айында басталса да, Абай облысы бойынша жақсы нәтиже көрсетіп, бірнеше жағдай тіркелген. Олардың бірі Ақсуат ауданында орын алған. Аудан әкімдігі Алакөл демалыс орындарына концерт ұйымдастырмақ болған. Туристік маусым аяқталғандықтан волонтерлар бұл концертті өткізуді орынсыз деп танып, жоба мемлекеттік сатып алу порталынан алынып тасталды. Сонымен қатар тағы бір жағдай Көкпекті ауданында тіркелген. Бүгінгі күні жаңадан қатарға қосылып жатқан еріктілер мен мемлекеттік сатып алулар порталына монитор жүзуге қатысты оқыту семинарын өткізбек ойымыз бар, өткізіп жатырмыз. Бұл жерде айта кететін, және бұған дейін бізде волонтерлармен мемлекеттік бюджет қаражатын үнемдеу мысалдар бар. Мысалға жалпы сомасы 40 миллиондай, 40 миллион теңгеге жуық сома үнемделді. Одан бөлек Көкпекті ауданының және ауылды округтерінің бірі Лада жеңіл көлік ағымдағы жөндеуге 26 миллион теңгедей ақша жаңағы жоспарланған екен. Оны да еріктілер байқады порталдан. Еріктілер қатарына қосылам деушілер сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің сайтына кіріп, жоба туралы толық ақпаратпен таныса алады. Байланыс телефоны арқылы немесе көрсетілген мекенжай бойынша өтініш береді. Ең бастысы азамат 18 жастан асқан және компьютерлік сауаттылығы болса жеткілікті. Арайлым Әлиханова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.